Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы жын тигеннің емі қандай деп аталады. Тікелей эфиріміздің бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Төле би мешітінің бас имамы Сейітбек Құтышев ағамыз және Алматы қаласы Мұзамил мешітінің ұстазы Хусниддин Бовраев бауырымыз. Ассалаумағалейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді Сейітбек аға, әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Жалпы соңғы кезде осы жұбайымның ішіне жын кіріп кетті, мына босанғаннан кейін бағана баланы емізбей айқайлап шулап көзіне біреулер көрінеді, түсінде өлілер шақырады деген сияқты ақпараттар кең таралып, жан жақтан осындай сауалдар да көп кездесіп жатыр. Енді осы жерде біз жалпы жындар әлемі деген не, жындардың адамдарды жаңа мазалайтыны, оған сену міндетті ме, жын мен шайтанның айырмашылығы қандай деген мәселеге тоқталып кетейікші алдымен. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах. Ассалату ассаламу аля сайдина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Сумма амма баъд. Енді мына біріншіден бірінші сұрағымыз жаңағы жынға иман келтіру, иман келтіру жын әлемі дегеніміз. Жын әлемі. Ол жын әлемі турасында біз тек қана Құранда мысалы үшін адамдарды білеміз, көріп жүрміз, адамның қандай болатынын көзімізден көріп жүрміз. Ал жын әлемін көзімізден көрмегеннен кейін барып, ол турасында бізде Құранда не айтылған? Соған иман келтіреміз. Және пайғамбарымыз хадисінде не айтқан? Соған ғана иман келтіреміз, соны ғана білеміз. Мысалы үшін ол жын әлемі, жынның бар ақиқат. Бізде иманның шарттары бар. Сол шарттардың ішінде Алланың кітаптарына иман келтіру. Яғни кітабының ішінде төрт кітаптың ішінде бір Құран. Ал бұл Құранда жындар жайлы айтылған. Тіпті бір сүренің өзі жын сүресімен аталған. Шайтан туралы, Иблис туралы, жындар туралы, ол неден жарылғандығы барлығы ол Құранда айтылған, хадисте айтылған. Сондықтан оған иман келтіру ол міндет болып есептеледі, парыз болып есептеледі. Жаңа кейбір кісілер біз сенбейміз бірдеңке деп жатады, яғни ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Өйткені Құранның әр әрпіне сену міндетті. Әлгі аятта келеді ғой, жаңағы мен сендерді, мен адамдар мен жындар қауымын өзіме құлшылық ету үшін жараттым деген. Зариат сүресінде келеді. Уама бисмиллахиррахманиррахим. وَمَا خَلَقْتُ الْإِنْسَ وَالْجِنَّ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Мен жын мен адамды өзіме құлшылық жасау үшін жараттым деді. Яғни бұл Құранның аяты. Оған сенуіміз ол міндет ол. Яғни бәрекелді. Адамдармен қоса жындарды да қауым қып жараттым деп, олардың да біз сияқты өмір сүретін басқасына айтылған. Енді сол жындар мен шайтандардың айырмашылығы қандай жа сұрақтың аяқ жағында? Жын мен шайтанның екеуінің арқа, жынның ішіндегі мысалы біздің адамдардың еркегі, әйелі, мұсылманы, кәпірі болған сияқты. Ол жындардың да еркегі, әйелі, мұсылманы, кәпірі болады. Сондықтан ол жындардың ішіндегі кәпірлерін шайтан деп атаймыз. Олардың арасында да иман келтіретіндер бар ғой деймін. Әрине, олардың ішінде мұсылманы бар, кәпірі бар. Сол үшін айтқан Құранда, мен адамның баласын өзіме құлшылық жараттым, құлшылық жасау үшін жараттым. Және жынды өзіме құлшылық жараттым. Бізге не нәрсе парыз болса, яғни шариғат тұрғысынан Алла Тағала нені жүктеген болса, ол жындарға да сол нәрсені жүктірген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тек қана адам баласына ғана емес, ол жын әлеміне де пайғамбар болып түсірілген. Ай бәрекелді, тамаша. Әлгі жын сүресінде де аят келеді екен ғой. Жындар айтады дейді, пайғамбардан бір Құран тыңдады дейді жындар. Сөйтті де барып басқа жындарға барып айтты дейді. Қауымына барып айтқан осындай біз Құран тыңдадық деп жындар иман келтірген, топ тобымен пайғамбарымыз алдына келіп иман келтірген. Иман келтірген. Бәрекелді, тамаша. Енді Хусниддин ұстаз, көп адамдарда мынандай нәрсе пайда болады. Енді айтып отырмыз ғой, жындар қауымы, олар өмір сүреді, еркек ұрғашысы бар, олардың мекендейтін арнайы жерлері бар бағанағы. Енді осы жерден мынандай сұрақ туады. Кейбір адамдар айтып жатады, ойбай, жын дегенді атауға болмайды. Жаңағы оны жаңағы үш әріп деп жаңағы жын дегенді, немесе жаңағы біреулер шайтанды шәкең деп еркелетіп өзінше жаңағы сондай болып жатады да. Енді осы қаншалық дұрыс? Жалпы жыннан қорыққан дұрыс па негізі? Бисмилла уассалату уассаламу аля расулилла ва баъд. Енді бұл жындар әлемін айтатын болсақ, бағана мына Сейітбек ағамыз айтқан сияқты, жалпы оларда адамдардан қатты айырмашылығы жоқ жалпы, яғни адамға берілген ақыл оларда да бар. Кейбір мүмкіндіктеріне байланысты, кейбір шамалы ғана ерекшеліктер бар, шамалы бағанағы тездігіне байланысты, жылдам қозғалуына байланысты, немесе
бағанағы үлкендігіне байланысты, мысалы, солдай кейбір ерекшеліктері бар, болмаса жалпы бір әлсіз бір жаратылыстардан болып саналады жалпы. Біз сияқты бір жаратылыс, әлсіз. Пайғамбарсам пайғамбар болып келмей тұрып, яғни исламдан бұрын жағдайда, яғни арабтарды алатын болсақ, бағанағы тарих кітаптарында айтылады, олар білеміз, яғни арабтар исламға дейін қаншама бағана айтқандай сер қосулар, әртүрлі қолдан жасалған әртүрлі пұттарға табынғандықтары, соларды қатарында яғни шайтандарды да құдай тұтуғандығы жайлы болған. Қазіргі де енді көп жалпы жалпылама тарады. Сол арабтарда да сол жағдай болған. Яғни тіпті оларда мысалы бір алаңға бағанағы бір сыртта бір адам мекендемейтін жерлерге бір жолда кетіп баратып сол жерде қоныстайтын болса, ол жерде алдымен сол жердің жын басшы жындарын шақырады деген олар. Шақырып тұрып, кім сіздердің араларыңызда басшыларыңыз? Біз сіздерді құдай тұтамыз деп кәдімгідей серт алып, яғни егер сізге сыйынсақ, яғни сізді құдай тұтамыз, бізді бана басқа әртүрлі зиянкес шайтандардан бізді қорғаныңыз деген сияқты серт жасалады екен. Содан қарасақ, негізінде сол алғашқы осындай қадамдар жасалған кезінде бұл шайтандар негізі адамзаттан қорқатын болады. Негізі жындар Аллах Тағала солай жаратқан, адамзатты Аллах Субхана Тағала жер бетінде басшы адамзатты таңдады Аллах Тағала, жындарды емес. Яғни адамдардан пайғамбарлар шығарды. Жындардан емес, яғни шайтандардан емес жалпы. Немесе, яғни Аллах Тағала өзі Құранда инни жаайлун фил арди халифа, яғни жерде мен бір халиф, яғни орынбасар жаратуды қаладым деп періштелеріне айтқан кезінде, яғни адамды Аллах Тағала ұсынды ол жерде, яғни Аллах адамды таңдады, жынды емес. Содан да білуге болады, яғни жер бетінде Аллах Тағала өз орынбасар ретінде, яғни өзінің шариғатын адамдарға жеткізу таңдауын Аллах Тағала адамға, яғни жүктеді бұл үлкен аманатты. Сол сияқты бұл Алланың орынбасары адамзат болғаннан кейін шайтандардың жаратылысында, яғни жындардың жаратылысында бана фитра деп аталады. Жаратылысында, яғни жүректе оларда адамға деген қорқыныш болады негізінде. Яғни Алланың орынбасары адам деген ол сенім бар оларда. Сол сияқты алғашқы бана арабтар оларға сиынып, қорқып, бағанағы олардан бір көмек, жәрдем сұраған кезінде олар кәдімгідей құтыра бастаған сосын. Өздерін бұлар негізі өте ақымақ адамдар екен ғой деген сияқты өздерін нелерін өткізе бастаған, биліктерін жүргізе бастаған. Адамдардың яғни әлсіздігінен, бана қорқақтығынан пайдаланып кеткен жалпы. Сол себепті бағанағы қоғамда естіп жатамыз, бағанағы жын шайтандарды аттарын атауға болмайды, яғни жын деп айтуға болмайды, немесе шайтан, иблис деген сияқты сөздер естиміз. Ол негіз қате пікірлер, дұрыс емес сенімдер жалпы. Қорқпау керек. Яғни мұсылман адам, жалпы біз мұсылман болғаннан кейін, Алла Субхана Тағала біздерге иман бергеннен кейін, біздің қорғаушымыз жалғыз Алла. Яғни Алла Субхана Тағала өзі айтқан сияқты Құранда «Уаляллахи фалиятаваккалил муъминун» дейді. Егер мұмин болсаңдар, Аллаға сүйеніңдер дейді. Яғни біздің тірегіміз, біздің сүйенішіміз Алла. Сол үшін әрбір мұсылман адам Аллаға тәуекел ету керек, тек қана Алладан қорқу керек. Яғни бұл бана адам жын шайтандарының атынан қорқу, бұл негізі күнә болып саналады. Шариғатымызда күнә болып саналады. Атыны бана үш әріп деп атау, атын айтуға болмайды, үш әріп деп атау керек деген сияқты сөздер бұл дұрыс емес шариғатымызда. Бәрекелді, тамаша. Яғни жын әлгі нелер келеді ғой, яғни жындар бізден қорқатын болса, демек кез келген адам негізі батыл, кәдімгі жын шайтан деп айтып бағанағы оны нете атай берсе ештеңке қылмайды. Жоқ, ештеңе етпейді. Бәрекелді, тамаша. Енді мынандай сұрақ Сейітбек аға, жындар адамның ішіне кіруі мүмкін бе? Енді көп жағдайды естіп жатамыз ғой. Мысалға мына орыстарда да бар екен, бесті шығарамыз деп кәдімгі орыстарда да бар екен. Орыстар оны домовой деп атайды, оны Европа жаңағы привидение деп атайды, қазақтар жаңағы жын деп атайды. Мысалға да, кей кезде адам ұйықтап жатқан кезде адамның кеп адамдарды қылқындырады, адам қорқатын болса, не қылатын болса, жаңағы адам қылқындырады, аузын аша алмайды, сөйлей алмай қалатын сондай кездер болады. Мысалы осындай мазалайды. Енді осыдан біз түсінеміз, жынға иман келтіреміз, ол бар. Кәдімгі бізде әрқайсымызға келіп көрініп кәдімгідей жүр. Немесе сап-сау осы біз сияқты бір адам сап-сау жүреді, бір күні табан астында кәдімгі жынды болып қалады, ешкімді танымайды, тау кезіп кетеді.
Он жынды ғана апармайды, ол жақта наркотик басқан елер жаңағы дәрілер салады да, успокаивающий қымбат қымбат сондай салады деген мұны басқаша әсер етпейді ол адамға. Табан астында сөйтіп қалады адам. Осыдан біз ойлаймыз ғой, жын адамға кіруі мүмкін бе? Ол туралы Құранда не деген, шариғатымызда не деген, қандай пікірлер бар соны айтып өтсеңіз. Адамға жын кіре ме, кірмей ме деген сұраққа келетін болсақ, бұл мәселеде өзіміздің ахлусунна вал жамааттың үлкен-үлкен ғалымдарының өзі кейде біреулері кіреді дейді, біреулері адамға жын кірмейді деп екіге бөлініп жатады. Бөлініп жатады. Бірақ кірсін кірмесін, жынның адамды мазалайтыны ол ақиқат. Ол рас. Жын ауруымен ауруы мүмкін дейсіз ба? Ол ақиқат. Құранда айтады: Бисмиллахир рахманир рахим, аллазина якулуна риба ла якумуна илля кама якуму аллази ятахаббату аш-шайтану миналь мас. Бақара сүресінде келеді. Яғни осы дүниеде өсім жегендер, яғни пайыз жегендер қиямет күнінде жын ұрған адам сияқты орындарынан тұрады деген. Яғни бұл бір дәлел Құраннан келіп отыр. Екіншісі Имам аль-Бухарида хадис келеді: аш-шайтану яджри маджрад-дам. Шайтан адамның тамырымен, күре тамырымен жүреді деген. Жүреді. Күре тамыр адамның уже ішінде болған екен. Яғни ол бұған екі осы аят Құранға, аятқа сүйенетін болсақ, шайтан адамның ішіне кіреді. Ал шайтанның, яғни жынның адамды мазалайтыны ол ақиқат. Мысалы үшін пайғамбарымызда саллаллаху алейхи вассаламды Құранның Фалак және ең соңғы Фалак на сүрелерінің түсуіне себебі пайғамбарымызды бір еврей сиқыр жасайды. Ол сиқыр жындар арқылы, тек қана жындар арқылы болады. Сол сиқыр пайғамбарымыз біраз уақытқа дейін үйіне кіріп шығып хадисте келеді ғой. Не сау десең сау емес, ауру десең ауру емес, бұл түсініксіз жағдайда жүреді, елдің бәрі таң қалады. Сол кезде Жабраил фересте Фалак нәсі сүрелерді түсіріп, осы оқысаң жазатын, соны оқу менен өзіне дем салу менен пайғамбарымыз өзін реттеген, яғни емделген. Одан не түсінеміз? Яғни пайғамбарды мазалаған жын ол бізді мазалауы мүмкін. Былай ол мазалайды. Бәрекелді. Яғни қазір оның қалай сақтану басқа жағына жорламыз. Енді ғалымдар осы неге байланысты тағы да көптеген пікірлер айтады екен. Жындардың қай жерді мекендейді деген кезде ғалымдар айтады екен. Олар көбінесе әлемнің кез келген бұрышында өмір сүре береді. Ең жиі мекендейтін жерлері шөл дала, қираған, адамдар көп бармайтын орындар, жаңағы қоқыстар, монша, қабір, дәретхана, ең жердің жаңағы тесік үңгірлер. Кейбі адамдар болады ғой, бір болан басына жатып ұйықтапты да жынды болып қалыпты деген сияқты болады ғой. Сол себепті де пайғамбарымыз моншада қабірде намаз оқуға тыйым салған екен. Тіпті жындардың адамдарға көп зиян тигізуі мүмкін болғандықтан жаңағы базарлардан алыс үйлер ең жақсы үйлер деп пайғамбар сосын айтқан екен. Базарларда пайғамбар сосын айтады, шайтанның ұрыс алаңы мүмкін болатын болса базарға кеш барыңдар да ең соңғы болып қайтпаңдар деген екен. Тура сол сияқты шайтанның адамдар ұрпақтарының үйінде мекен ете береді екен. Адамның үйіне егер кім деген үйге кіргенде жаңағы бисмиллах уалажна бисмиллах хуражна деген дұғаны айтпаса, алланың атымен кірдік, алла атымен шықтық, оған тәуекел еттік деп жаңағы айтпаса, онда шайтандар біздің үйге бізге қонатын жер бар деп айтып, сол адамның сол үйге кіргендегі дұғаны айтпаған үйдің сол күні жындар мекендей береді екен. Тамағын іше береді деген сияқты. Енді келесі сұрақ, Хусниддин ұстаз, жын адамның ішіне қандай мақсатпен кіруі мүмкін? Мысалға, не үшін кіреді деген сұрақ туады ғой. Мысалы, жарайды, жаңа айтып отырмыз, ол кіреді немесе кірмейді деген де пікірлер бар екен. Мысалы, енді кіретін болса онда не үшін кіреді, немесе не үшін адамды мазалайды, не мақсат? Бұл сұраққа, яғни алдымен қандай адамдарға жақындайды деген мағынаны айтатын болсақ, сосын мақсаты не, соған көшсек. Алдымен, яғни Алла субхана тағала өзі Құранда бірнеше аяттарда, соның ішінде бана Шуара сүресінде де Алла субхана тағала былай деп бізге хабар береді. Астағфиру биллах, хал унаббиукум аля ман таназзалу шайатин. Таназзалу аля кулли аффакин асим, йасмауна ас-самаа ва аксаруһум казибун. Яғни Алла субхана тағала, мен хабар берейін ба дейді сендерге шайтандардың кімдерге түсетінін дейді. Түсетіні жайлы. Яғни жақындауы, банағы кіруі болса кіруі жайлы, мысалы тиюі жайлы, жалпы зиян жеткізуі, жақындауы сол шайтандардың жалпылама. Алла тағала хабар берейін дейді, не олар таназзалу куллю аффакин асим,
сондай бір өтірік, сондай суайт болған, сондай күнәһар. Қатты күнәға батқан адамдар, бана әр түрлі күнәлермен банаға сондай қатты күнәһар дәрежесіне жеткен жала жабушылар, жалпы сондай күнәһар пенделерге түседі дейді. Солар ясмауна самаа ва аксаруһум казибун. Яғни, ол сол күнәһар адамдар, ол шайтандар тыңдайды дейді. Қазан сыбырлауы болсын, азғыруы болсын, толықтай оларға. Қаншама күнә, қанша көбейсе адамда, соншалықта, яғни шайтанға жақын болады екен. Жалпы, иә. Күнә аз болғына байланысты, яғни алыстауы деген мәселе де. Сол сияқты, яғни Аллаһ Тағала нақты бұл жерде хабар беріп отқаны, күнәһарлар енді жалпы екіге бөлінеді. Жалпы, яғни күнәһар деп Аллаһ Субхана Тағала мысалы, "Валлаһу ля яһдил қаумал фасиқин" мысалы пасықтар жайлы, яғни күнәні жасайтындарды мысалы Аллаһ Тағала бұл яғни жалпы күнәһарларды екіге бөлу мәселесі иманынан жұрдай болған күнәһарлар болады да. Яғни иманы жоқ күнәһарлар болады, яғни имансыздар деп аталады. Екінші мұсылман, бірақ та күнәһар мұсылман. Пасық, иә. Енді иә, Алла Субхана Тағала осындай күнәһарларға жалпылама айтты. Күнәһарларға шайтанның жақындауы, соларға септігін тигізуі, бана азғыруы, сол жол ашылуы жайлы. Алла Субхана Тағала екінші бана аяттарда да Алла Субхана Тағала айтады. Яғни бұл аят бірінші Құран оқылуға байланысты үкімі басталады. Яғни фаида қараатал Құрана фастаъиз биллахи минашайтанир раджим. Егер де Құран оқитын болсаң, бастардан алдын шайтанның жамандығынан Аллаға сыйын деп Алла Субхана Тағала пайғамбарымызға салған әмір етеді, бұйырады. Бұл жалпылама әрбір мұсылман адам, яғни Құран оқудан алдын, бастардан алдын, яғни аузу биллахи минашайтанир раджим деп бастауы. Сосын жалғасында Алла Субхана Тағала иннаху лайса лаху султанун аля аллазина аману ва аля раббихим ятаваккалун дейді. Яғни бұл шайтанның, жалпы жын шайтандардың бағанағы билігі, бағанағы дәрмені дейді ғой, билігі иман келтіргендерге және Аллаға сүйенген, яғни тәуекелшілерге жүрмейді дейді. Өтпейді дейді олардың биліктері. Яғни жақындалмайды деген сөз ғой. Жалпы зияны Аллаға арқа сүйегендерге. Иман келтіруі бірінші шарты, яғни мұсылман болуы, иманды болуы пенденің. Екінші шарты Аллаға сүйену. Яғни Алланы, бағана айтқандай, сүйенші ету, өзіне пана тұтуы. Сосын жалғасында Алла Субхана Тағала енді кімдерге оның несі билігі жүретін жайлы да артынан хабарлады. Алла Субхана Тағала айтады: "Иннама султануху аляллазина ятаваллаунаху валлазина хум бихи мушрикун" дейді. Яғни оның билігі оны дос тұтқандарға жүреді дейді. Яғни дос тұту қалай? Мысалы біз Аллах сақтасын, пенде өтірікті біле тұра өтірік айтса, мысалы күнә заттарды жеп ішуге байланысты қаншама нәрселерді Аллах Тағала тыйым салды. Оның күнә екенін, яғни жеу ішуге болмайтынын біле тұра соны жеуі, ішуі мысалы ол нәрсе шайтанды дос тұту деп айтылады. Шайтанға жақындауы өзінің амалымен, өзінің себебімен, яғни өзінің кесірімен. Яғни соны істемесе ол Аллаға жақындайды да, оны істесе шайтанға жақындайды, дос тұтады деген сөз ғой. Сол себептен бағана шайтанның себебімен, яғни Аллаға серік қосатын жағдайға жеткен, яғни мушриктар, яғни серік қосушылар, соларға ықпалы жүреді дейді олардың. Бәрекелді. Бір сұрақ бар, жалғастырасыз, сұрақты қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен сұрайын деген, ана үйді аластайтын болады ғой, сол қаншалықты дұрыс, сол туралы білейін. Үйді аластау арқылы жын шайтаннан қорғауға бола ма? Иә. Сол қаншалықты дұрыс. Иә, бәрекелді, дұрыс сұрақ, аха. Негізі пайғамбарымыз хадисінде келеді, қайсы үйде Бақара сүресі оқылса, сол Бақарасы сүресі оқылған үйде жын шайтан болмайды деген. Яғни, болмайды. Сондықтан аластау деген нәрсе осы. Өзіңіз дәретіңіз алыңызда күніге бір мезгіл Бақара сүресін оқысаңыз, пайғамбарымыз айтты, ол нәрсе міндетті түрде болады. Оған сену керек. Егер осы нәрсені істей алатын болсақ, үйіңізді біреуге бала ұстап беру шарт емес. Әркім өзі үйін тазартып аластап отырса болады. Пайғамбарымыз айтты, дедім тағы да, Бақара сүресі оқылған үйде жын шайтан болмайды. Бәрекелді. Ол нәрсе бар. Яғни енді бұл кісінің айтқысы келіп тұрған, яғни жаңағы тұзбен немесе жаңағы от жағып немесе басқа қылып аластау, ол жын шайтанды қуалмайды. Ол турасында Құранда айтылмаған, хадисте айтылмаған. Біз тек қана жын шайтанды аластаймыз, Құранда не айтты, хадисте не айтты, соған ғана. Ал басқа дүниелер Құранда, хадисте айтылмаған дүниелері
ол мүмкін басқа діндерден, басқа бір сондай нелерден келген болуы мүмкін. Бәрекелді. Яғни сіз жаңағы басқа отпен, тұзбен, басқамен аластау арқылы шайтандардан үйді тазалай, бәле жаладан да, шайтандан да тазалай алмас, қорғай алмас, ол тіпті керісінше ауыр күнә болып кетуі мүмкін. Өйткені Алла Тағала Құранда Құранмен сақтаныңдар деп тұрған кезде, оны басқа нәрседен пана сұрамауымыз керек екен. Енді мынандай мәселе бар екен, ғалымдар осы жерде жалпы ауруларды үш топқа бөледі екен. Тән ауруы, жан ауруы, жын ауруы деп бөледі екен ислам ғалымдар. Тән ауруы дегеніміз кәдімгі, мысалы, адам бір жері шығып кетті, немесе тамағы ісіп кетті деген сияқты дәрімен емдейді. Жан ауруы адам уайымдайды, торығады, үмітсіздікке түсіп кетеді, жаңағы осыны уағыз айтып, насихат айтып емдеуге болады жаңағы, кеңес айтып деген сияқты, иә. Енді үшінші жын ауруы, бұл ең қауіпті ауру. Бұл тән ауруында, жан ауруында туғыза береді деген. Сіз яғни сізді уайымға салып, басқа қылып онда туғыза береді. Тән ауру мысалға кейбір адамдарды жаңағы бедеу қылып қоялады екен, мүгедек қылып қоялады екен, соқыр, яғни адам ішіне жын кіру арқылы, немесе жаңағы біз айтқанда жын адамды мазалау арқылы адамды жаңағыдай тән ауруының бәрін туғыза береді екен. Ең қызығы оған ешкім диагноз қоя алмайды, ешкім еш жақтан бағана оған емдей алмайды, шариғат көрсеткен емнен басқа. Енді осы жерде жаңағы Сейітбек аға мынандай мәселелерге көшейік. Жын шайтандардан сақтанудың әрі жынды адамның ішіне кіріп кетудің алдын алудың жолдары. То есть алдын ала қалай сақтанамыз? Мысалға мен қанша адам отыр ғой, қазір қаншалықты зиян екенін біліп отырмыз. Мысалға да енді. Содан қалай сақтанамыз? Оның үстіне бір белгілерін де айтып өтіңізші. Мысалы қандай-қандай белгілер болады ондай адамның бойында? Жын тиген адам. Жын тиген адамның бойында қандай белгілер болады және қалай алдын алсақ болады осыны? Жын тиген адамды негізі жын тиген адам 10 адамның 8-і деп айтсақ та болады. 8-і 9-ы 80-90% жын тиген адам өзінің жын тигенін сезбейді негізі. Ол сырттағы басқа адам, жанында жүрген адамса, бұрын мынада мындай қылықтары, мынандай сөйлемейтін еді, мынандай жоқ еді. Ақыр кезде осындай бір оқиғалар істер, мынандай мінез өзгерді дейміз, сондай дүниелер пайда болды деп, ол сырттағы адам байқайды. Енді ең басты мысалы жын тигеннің белгілері, ең біріншісі адамда ұйқы нашарлайды. Мен айтайын, ұйқысы не дейді, ұйқысы азайғанның бәрі жын кірді деген сөз емес. Бірақ жын тигеннің белгілері, жын тиген адам белгілері кеш жатады, ерте тұрады. Дені сау адам күніне 7-8 сағат ұйықтайды. 7 сағат. Ұйқыны жақсы көрсе, ұйықтайды да түнде жүреді. Ұйқыны жақсы көрсе 10 сағатқа дейін ұйықтауы мүмкін. Енді 7-8 сағат орташа ұйқы. Ал жын тиген адам 1-2 сағат, 3-4 сағат, 1-2 сағат ұйықтайды. Ұйқысы кемейіп кетеді. Әсіресе түнгі ұйқысы кеш жатады, ерте тұрып алады. Бірінші проблема ұйқыдан болады. Екіншісі болады, адамның ашуланшақ мінезі болады. Ол бұрын ол адамда ондай мінез болмаған. Ақыр кезде сонда мінез пайда болды деп сырттағы адам біледі. Мынада адамда бұндай мінез жоқ еді, ашуланшақ болмайды, ашуланбайтын дүниеге ашуланып кете береді. Сонда мінез пайда, ашуланшақ мінез пайда болады. Одан кейінгісі болады, адам бір қорқыныш, үрей пайда болады. Неден қорқатынын білмейді, өзінен қорқыныш, үрей. Үйден шыға алмайды, жалғыз жүре алмайды. Кейде әжетханаға жалғыз өзі барғысы келмейді. Сол қасына біреу ертіп жүреді. Свет шай ұйықтайды. Яғни қорқыныш, үрей пайда болады. Одан кейін белгілері бар, адамдарда мысалы үшін көпшілікпен араласқысы келмейді. Жеке қалғысы келе береді. Тіпті мына өзінің отбасы мүшесімен де араласқысы келмейді. Бір бөлмеде жалғыз қалады, жеке қалады, сондай жалғыздықты қалап тұрады. Одан кейін белгілері бар, мысалы үшін адам өмір сүру қызық емес. Өмір сүру факт, күн өтіп отыр болды. Ол қандай адам болса да арманда ертең жоспар қояды. Мысалы үшін бір жылға, бір күнге, ертеңге, аптаға, күнге, айға, жылға жоспар, келешекке жоспар болады. Ертең мынаны істеймін, мынаны істеймін деген жоспармен болады. Өмір сүруге деген не дейді, құштарлық болады. Тіпті 90-ға 100-ге келген ақсақал қариялар тұрса, олар бір өлгісі келмейді. Бір күн болса өмір сүргісі келеді. Ал жын тиген адамға ол өмір сүру қызық емес. Күн өтіп отыр болды. Ол жұмыс, бала шаға, ол ешнәрсе қызық. Күн өтіп отыр болды, сондай болады. Ал кейін соң жағына барған уақытта ол ең соңғы нелерін өтіп кетеді. Адам өзіне қол жұмсағысы келіп тұрады. Сондай бір ойлар келе бастайды. Осыдан құтылсам, осыдан өзіме қол жұмсам, бәрінен құтыламын деген өзіне қол жұмсағысы келіп тұрады. Қол жұмсап та әрекет қылады соған. Ол ең соңғысы. Өліп те кету мүмкін. Бірақ енді жын тиген адамның егер уақытысында емдеп сондай қарамайтын болса, ол соңы өзіне қол жұмсаумен бітуі де мүмкін. Енді имам болғаннан кейін барып, мысалы үшін жаназаға барып көріп жүрміз ғой енді. Кейде болады, барсаңыз жылап отырады.
ешкімнен кем емес еді. Ешқандай біреуге қаласы берісі қарыз жоқ. Ешкімнен кем емес. Денсаулығы бәрі жақсы, бірақ өзіне қол жұмсап қойды деп жылап отырады. Біреу ренжіткен жоқ, біреуге қапа келсе жоқ. Неге бұлай болды деген түсініксіз жағдай болды деп. Оған жын тиген. Оны қасындағылар байқамай қалған, білмей қалған сол нәрсені. Сонымен өзіне қол жұмсап қояды. Ол жын тиген. Жын тисе сондай болады. Одан кейін белгілер бар тағы да. Мысалы үшін әжетхана кіретте көп отыр болады. Кірет көп болса 5 минут 10 минутта болып бүті керек. Біреу жарты сағатта ұзақтап отырып алады. Одан кейін кейбір белгілері бар. Мысалы суды көп қолданбайды. Душқа түскісі келмейді. Судан қаша береді. Дәрет алсын. Тазалық. Азаннан қорқады. Құраннан қорқады. Сонда тазалықтан қашады. Су қолданғысы келмейді. Сонда белгілері бар. Бәрекелді. Алып қойсаңыз бар ма? Ал енді мына сауалға екінші сұрақ, мысалы оны жыннан қалай қорғанамыз? Сонда пайғамбарымыз хадисте келеді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Фалақ және Нас сүресі түскенге дейін жынның және адамның көзінен қорғанып дұғалар, өзіне бір дұғалар оқып жүретін еді. Фалақ Нас сүресі түскеннен кейін бар, басқасын бәрін сырып қойып, тек қана Фалақ Насты айтып өзіне оқып, қорғанып жүретін еді. Бұдан не түсінеміз? Яғни Фалақ Нас ол жыннан адамды қорғайды екен. Ол бір мәжа. Екінші табыр хадистеге дейді, кімде кім таңертең «Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахул мүлку ва ль хамду ва хуа ала кулли шайин» десе, сол кеш батқанға дейін оны жын шайтанның зиянкесінен аман болады деген. Егер кімде кім кеш батқанда соны айтатын болса, яғни шам намазынан кейін деген сөз ғой, таң намазынан кейін айтатын болса, шамға дейін. Шам намазынан кейін айтатын болса, күн шыққанға дейін, таң атқанға дейін жын шайтанның не сонда зиянкестігінен аман болады деген. Басқа да негізі нелер бар. Бәрекелді. Зікірлер бар. Аятул курси арқылы қорғану көп деген яғни. Ең бірінші жаңағы тағы да нәрселер бар екен. Мысалға жаңағы бағана айтып кетті ғой сіз Хүсейін ұстазымыз жаңағы ықылас. Ықыласты адамдар, Алла үшін риясыз амал ететін адамдар, Алла тағала Құранда мен ықыласты құлдарыңа әсерің жүрмейді деп айтқан екен. Тура сол сияқты жаңағы құлшылықты бір Аллаға жасау, егер көп адамдар сергесетін болса Аллаға, оларға міндетті түрде жаңа Алланың бағана қарғыс түседі, шайтандардың ықпалы жүреді. Жамағатпен бірге болу, жамағатпен бөлінбеу, пайғамбарымыз хадисінде жамағатпен бөлінгенді жаңа қойды, қасқыр бөлінген қойды қасқыр алып кеткен сияқты шайтан сөйтіп алып кетеді дейді. Бесінші жаңағы төртінші игі істер жасап жүру, жақсылықтар. Жоқ, қоса кетемін. Енді мына жын тиген адам деп осындай рухани аурумен ауырғанда бірінші мешітке келеді ғой. Иә. Yeah. Бірінші мешітке келеді. Соны қарап отыратын болсақ, негізі намаз оқып, бес уақыт намазын оқып, аузында кәлимасы, жүрегінде иманы бар адамға жын тимейді. Жын сақпайды. Осы мешітке осындай жын тиген адамдардың бар ғой, барлық келіп атқаны 90% намаз оқымайтын кісілер де болады. Сондай да келеді. Енді кейде келеді, намаз оқитын кісілерге де жын тиді деп келіп жатады. Оған жын не намаз оқырдан алдын тиген, намаз оқығаннан кейін сол құтыртып отыр, күшейген. Не болса ол адам намазды не дейді, шын ықыласпен, ниетімен беріліп оқып жүрген жоқ, бір себептермен оқып жүр. Егер кімде кім шын ықыласпен намазды беріліп оқитын болса, менің бұл міндетім, парызым, Алланың маған бұйырған парызды оқитын болса, оған жын тимейді. Зиян тимейді. Бәрекелді. Бағана мақсатына келіп қалдық та сөзден үзіліп кетті, айтып кеттіңіз шаха осыны. Яғни жын шайтандардың бұл адамдарға әсері, бағана азғыруы, немесе тиюі, жабысуы мақсады не дегенде, жалпы мақсады Алла субхана тағала өзі Құранда бізге былай деп хабарлайды. Яғни жалпы білеміз иблистің алғашқы тарихына, яғни жәннаттан қуылатын кезінде Алладан серт алғандығын білеміз. Яғни сертінде яғни кетіп баратқан кезінде, яғни қияметке дейін серт алды. Сол кезде айтқан сөзі иблистің алейхи ляна сайд ва ла ухвияннахум ажмаин илля ибадака минхумул мухлисин деді. Яғни маған мүрше бер деді, Алла тағаладан серт алды, яғни рұқсат алды. Қияметке дейін осы пенделердің себепті мен лағнетке ұшырадым дейді. Яғни Алла тағала адамға құрмет сәжесін жаса деген кезде ол тәкаппарлықпен яғни сәжде жасамады. Яғни адам алейхиссалам себеп болды десек болады да бұл жерде. Адамның себебінен ол кәпірге айналды. Кәпірге айналып қуылды жәннаттан. Қуылды яғни. Малъун дегені Алланың рахмының қуылған деген мағынада. Сол кезде Алла тағала рұқсат берді. Сол кезде не қалайсың дегенде мен барлығын азғырып тоздырам. Яғни өзіме қос тозаққа алып кетуіме мүмкіндік бер деді.
Тек қана, бәрін азғырам тек қана не, ықыласты сондай дінге жақсы берілген кісілерді мен азғыра алмаймын деп сол кезде мойындап қойған. Иблистің несі. Сонда қарасақ, арғарай енді мақсатын айтатын болса, мақсат осы жерден нақты болады. Яғни мақсаты адамдарды азғырып, тоздырып, жамандыққа жаңағы итермелеп адамдарды күнәларға, күпірлікке, шіріктерге, сонымен түбі тозаққа алып кету екен да. Өзінің тозақтағы әскерлерін жинау мақсаты екен. Бәрекелді. Осы табыр сұраққа жауап беріп кетіңізші, сізге келіп қалды. Бұл ұрпаққа өтуі мүмкін ба? Мысалға жаңа бір кісі қайтыс болды дейік, ағасының бір сондай болды. Басқа ұрпақтарына зиян әкелуі мүмкін ба? Енді ұрпаққа жалғасуы, Алла субхана тағала жалпы бізге мынандай бір қағиданы айтады. Уама хум бидоррина бихи мин ахадин илля биизнилла. Яғни жалпы адамға олардың, яғни шайтандардың зияндары тек қана Алланың рұқсатымен ғана тиеді. Болады. Иә. Алла рұқсат етпесе ешкімге тимейді жалпы. Тек қана Алланың рұқсатымен, бірақ себеп адам өзі жасайды екен да. Мысалы, бір семьяда, отбасыда бір кісі ауырса, сол нәрсемен егер де қасындағылар дұрыс қорғанбаса, яғни бағана айтқандай ол ауырып жатқан кісі де бағана айтқандай сөйтеміз айтқан сияқты мешіттерге келеді ол адамдар. Енді түбі мешітке келеді да. Басқа нәрсемен негізі ол қиын, емі жоқ десек. Израильге барсаңыз да, Кореяға. Қайда барсақ та, ол тек қана емі бұл Құранмен да, имандылықпен яғни. Сол кезде әйтеуір жүрегінде аз ғантай болса да иманы бар адамдар мешітті іздеп келеді да, молдаларды іздейді яғни, Құранмен емдейтіндерді. Сол кезде мешітке келген кезінде мешіттегі бағанағы әйтеуір шамал болса да хабары бар, бағанағы сол осы сала бойынша ол кісілерге бірінші айтатын нәрсесі тазалықты айтатын, тәубені айтатын, яғни тәубе жасауы білмесең қателіктер үшін Алладан кешірім сұрап тәубесін жасауы, ары қарай бағанағы құлшылықтарға кірісуі жайлы айтылады, яғни тапсырма беріледі. Яғни намаздарын оқып бағанағы құлшылықтарын жасаса, ол ауырып жатқан адамның да сол емделіп жазылып кетуіне сол негізгі себеп болады. Сосын өзі жазылғаннан кейін ұрпағына жалғаспауы оңа кепілдік болады да осы нәрсе. Яғни қасындағылар уайымдамаса болады, қашан олар тәубесін жасап намаздарына кіріссе, яғни құлшылықтарын бастаса, онда уайымдамаса да болады. Ұрпақ, яғни ұрпаққа жалғасу болмайды иншалла. Бағанағы алдын алу шараларын жасаса ғой, иә. Сақтану болса егер. Иә, үнемі жаңағы тағы да қорғанатын шарт. Үнемі аузубиллахи минашайтанирраджим деген сөзді айтып жүру. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, Бақара сүресін оқу, Бақара сүресін оқыған адамға жаңа 3 күнге дейін шайтан үйіне жоламайды дейді. Құранның соңғы сүресі жаңағы Аманар расулуды жаңағы кім оқитын болса, Бақара сүресінің соңғы аяты жаңағы Аманар расулуды 2 аятты кім оқитын болса, азанға дейін ал жеткілікті дейді. Яғни бүкіл бәле жала шайтаннан қорғанға. Құранның жаңағы соңғы сүрелері Ихлас, Фалах, Насты оқып жүру үнемі. Таң намазынан кейін 3 рет, шам намазынан кейін 3 рет, қалғанын әр намаздан кейін 1 реттен оқыған екен пайғамбарымыз сасырым. Одан кейін жаңағы тахажжуд көтеру, түнгі намазға тұру, сосын аятул курсиді оқып жүру. Аятул курси ең шайтан қатты қорқатын Құранның ең ұлы аяты. Енді мынандай нәрсе аға. Сейітбек аға, енді емдеу шараларына көшейік. Енді бұл тақырып өте кең. Негізі айта беретін болсақ, шынымен де бұған 1 сағат уақыт жетпейді. Жай әшейін сол жындар әлемі туралы әңгіменің өзі қарап тұрсаңыз біраз нәрсеге созылайын деп тұр. Біз енді қазір емдеу шараларына көшейік. Жын тиді, адам ауырып тұр, мешітке келіп отыр. Не істейміз? Қандай ем шараларын жасаймыз? Енді Құранды ашып оқсақ, Құранды басынан аяқ оқсаңыз да, ол Құранда егер жын тисе мына сүрені оқы деген аятты оқыған жоқпын, ондай аят жоқ. Пайғамбарымыз хадисінде мына аятты оқыңдар деп арнайы тапсырма ол берілмеген, ол хадисте келмеген. Тек қана біздің білеміз, бұл практика жүзінде болады. Осы біріншіден ол жынды екінің бірі шығара бермейді. Екінің бірі Құран оқығанның барлығы ол жынды шығара бермейді. Алла тағала өзі қасиет берген адамдар болады, сол жын оқып жынды аластайтын адамдар болады, ол солар ғана. Ал енді осында бір 10 адамды алып келсеңіз, осы жын шығаратын адамды, оны 10 түрлі былайша айтқанда тәсілмен әдіспен оқиды. Әрқайсысы әртүрлі тәсілмен оқиды. Соның ішінде мысалы пайғамбарымызға жаңа айттық қой, аятул курсиді оқитын болса, Фатиха сүресін оқиды, аятул курсиді оқиды, ваттабау 102-ші, Бақара сүресі 102-ші аятын оқиды. Сосын Құранның ішінде сиқырға қатысты аяттар бар. Сиқырға қатысты баяндалған аяттар бар, соларды оқиды. Яғни бұл мәселеде нақты бір не жоқ. Әркім өз әртүрлі тәсілменен оқиды. Яғни Құрандағы келген жаңағы рухи аяттар деп жаңа сіз айтқан Фатиха,
Бақара сүресінің алғаш 5 аяты, аятыл курси сосын жаңағы сиқыр туралы аяттар, жын сүресі, саффат сүресі, осындай бәрін жиынстырып, бір рухия деп топтастырып қойған методика бар өздерінше. Методика сол ғана. Бірақ ол нақты не дегенмен дейсіз? Нақты бір Құранмен, хадисмен шегеленіп айтылған дүние емес. Бәрекелді, бәрекелді. Енді Хусниддин ұстаз, осын жалғастыра кетейік. Енді көп адамдарды байқаймыз. Мысалы, енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, ем жасаймыз. Яғни имам алады да оған Құранды оқып дем салады. Ол 3 күнге, 7 күнге шыққанша созыла беруі мүмкін мысалға, иә. Алланың қалауымен кірді, Алланың қалауымен шығады. Енді ол шыққан кезде жаңағы жынды Құранмен оқыған кезде, егер ол адам ішіне кіргеннен кейін ол кәфір жын болып отыр, шайтан, ол Құранды оқығаннан кейін жанады. Құраннан қатты қорқады. Тіпті айтады ғой, азанын естіген кезде жаңағы жындардың қашқаны соншалықты артынан жел шығып қашады дейді мысалы. Азан айтып, Құран оқып, сөйтіп жаңағы істеген кезде ол қорқады, қашады. Енді көп адамдар байқаймын. Хусниддин ұстаз. Әшейін келеді да, молдадан жаңағы ем ала салып, жаңағы дем салдыра салып, сөйтіп құтылып кеткісі келеді. Кейін қайттан кіріп кеткен адамдар келіп жатады мысалы да. Осының тағы қандай басқа шаралар бар жаңағы? Дем салуды, жасауды, мысалы сосын ары қарата басқа қандай шаралар жасаймыз емдеу үшін? Түсінікті. Енді бұл мәселеде шынымен де көп кісілер бұл жағдайға түскен кезінде, енді Алла сақтасын жалпы, ол өте қиын сынақтардан бірі, яғни рухани сондай, яғни жын шайтандармен ауыру деген мәселе. Яғни осындай сынаққа тап болған адамдар, әрине бағана айтқандай, барынша жалпы адамзаттың өзі сипаты, жалқаулық деген сипаты бар да. Яғни еңбек еткісі келмейді. Яғни өзі жан қинағысы деген мәселе да, яғни өзін қинағысы келмейді көпшіліктер. Яғни оңай жолмен бағанағы қиындықтардан шығатын жолдарды іздейді да, оңай жолдарын іздейді көбінесе. Сол ең оңай жолы, бағана айтқандай, адамдар не істейтіні, бағана имамдарға келіп, яғни молдаларға, Құранмен емдейтіндер кісілерге келіп, мысалы бір ай кел десе, бір ай тоқтамай келеді да, мысалы. Бірақ ол бір айда да бір сүренді оқымауы мүмкін де өзі мысалы. Тапсырма берсе де оқымауы мүмкін де. Яғни не үшін? Яғни жалқаулық, ықыласы жоқ көпшілікте мысалы. Яғни жалпылама қағиданы біледі, яғни Құранмен жазылу деген, ем бар деген біледі. Яғни иманы болғаннан кейін мұсылман адам Құранға сенеді ғой, кішкентай азғантай иманы болса да. Сол сеніммен келеді жалпы. Бірақ ол жеткіліксіз болады екен де. Яғни біз өзімізде бағанағы тәжірибеде көрдік ол нәрселерді. Мысалы, бір жылдай шамасында оқылса да, адам өзі еңбегі болмаса, ол босқа кетеді деген бәрі нәрсе. Сол себепті негізі Алла Субхана тағала әрбір негізі қағиданы үйретіп, Алла тағала айтады: «Инналлаха ла йуғайиру ма биқаумин хатта йуғайиру ма бианфусихим» дейді. Алла тағала бір қауымды, жалпы адамзатты, адамдардың жағдайларын өзгертпейді, қашанға дейін өздері әрекет жасап, еңбек етіп, өздерін өзгертпегенше. Бәрекелді. Үш жүзді мен сіз ұзатырайын, қазір осын жалғастырамыз, тура осын жалғастырасыздар, емдеуге кеп қалдық. Телефонымыз бар екен, қабылдап жіберейік, сонымен жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз, қоя беріңіз сұрағыңызды. Мен бар, сіздердің айтып отырғандарыңыздың бәрін көремін де мен. Сіздерді көремін, сол жылан көремін, әйел көремін, ұйықтай алмаймын. Иә, қандай кеңес? Иә, түнде күндіз де көрінеді ана жыландар. Бәрекелді, иә. Қандай кеңес айтасыз деген ғой. Бағанағы жылан көруі, әйел көруі, ұйықтай алмау, бұл да содан болуы мүмкін, бірақ дегенмен бәрібір сіздерге келіп жолығу керек шығар. Не де бар? Өткір қылыш деген кітап бар. Аха. Одан бөлек те осы арабша кітаптар бар. О, жын шайтаннан емделу тәсілі жолы деген да. Сонда ашып айтады. Белгілері, адамға жын тигеннің белгілерін айтады. Түсінде қара жан жануарлар көп көреді. Түсінде таудан, тастан, биіктен құлап атады. Құлап атады, сондай белгілері бар. Негізі осы жерде бір айта кеттім, аз уақыт бітеді, жақындап қалады. Осы жақ телеграм көріп отқан екен, бар біле жүрген жоқ. Қазақта мақал бар. Аурудың аурумен не қанша, оны алдын алу керек. Ауру еміздегенше, ауру жол ізде дейді. Осы жын тию не үшін тиеді? Айтамыз, баяғыда осы кеңес өкіметінің заманында, мысалы үшін дін жоқ деп жүрген заманында, сол заманда жын тию, адамды жын соғу деген нәрсе ол кемде кем кездескен. Анда санда естесе, пәленше ана ауылда, мына ауылда, мына жерде жын тиіпті, аз кездеді. Ал қазір ол нәрсе көбейіп кетті. Оның сыры неде? Қазір мысалы дінге бет бұрған сайын осы нәрсе бізде қоғамда көбейіп бара жатыр. Неге? Әл-Кабайр деген кітап бар. Үлкен күнәлар. Сол үлкен күнәлардың ішінде келеді.
İmam Müslim'den hadiste misal keltirede, sol yerde aytadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytkan eken, kay kavmda, kay yelde, kazirgi mında ne diyor, payızdı nesiye deymiz goy, kay kavmda, yelde, payızdı nesiye köbiyetin bolsa, sol kavmda almas köbiyet degen. Almas degen Arapça, ol Kazakça jintiyu degen söz. Jintiyu köbiyet. Jintiyu köbiyet. Kay kavmda payызды несие көбейтін болса, сол қауымда жинтию ол көбейтін. Қарап тұрсаңыз, пайғамбарымыздың хадисіне міне осы не дейді? Анық айтып тұр десеңші. Себебі мына бізде пайыздық несие деген дүние ақырғы 10-15 жылда келіп өте қатты көбейіп. Көбейіп жатыр. Күннен күнге көбейіп жатыр. Одан да пайыз несие болмаған ілгерде. А осы пайыз несие бізге келгеннен бері қоғамда осындай дүние көбейіп бара жатыр. Бәрекелді. Жаңа жалғастырып кетейік, яғни қандай бағана тағы да басқа емдеу шаралар бар. Иә, негізгі қағиданы сол бағанағы адамның өзі еңбегін жасау керек негізгі ұстанымы. Соған біз айтатынымыз бағанағы Құранмен емдейтін кісілердің көбінесе негізгі бағанағы үлкенде жан жақта бағанағы тәжірибелі сол дем салушылар бағанағы кісілердің тәжірибелерін үйренген кезімізде олардан негізгі бағанағы берілетін тапсырмалары адамның мысалы, сол бан айттық қой себептері, адам көптеген күнәларға батып қалған себепті шайтандардың жақындауы себепті. Сол себепті ол бірінші кезекте адам, яғни тәубесін жасау керек. Тәубесін жасау еңбегі, яғни. Яғни истиғфар деген Алладан кешірім сұрау несін көбейту керек. Мысалы, пайғамбар сасам, сондай күнәдан пәк болған Алланың елшісі бір күнде екі хадис келеді, бір күнде 70-тен астам мен Аллаһтан кешірім сұрау тәубе етемін дейді. Екінші хадисте 100 рет дейді. Күнәдан пәк болған Аллаһтың елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям бір күнде 100 рет Алладан кешірім сұрап тәубе етсе, біздер енді 1000 рет айтсақ та аз болады да. Сол себепті бұндай жағдайда кісілерге, яғни көп истиғфар айту өте көп пайда береді. Алладан, яғни 1000-ден астам Алла Тағаладан бана астағфирулла деген сөздерді көбірек айту, ары қарай банағы құлшылықтарға кірісу. Осымен қатар қосымша ретінде бана барып оқытылатын болса, Алла Тағала ненің шипасын береді. Пайғамбар сізге айтқан сияқты, Аллаһ тағала әрбір аурумен қоса шипасын да түсірген. Яғни әрбір сынақ ретінде болғаннан кейін, яғни себепсіз болмайды. Себебіні еңбекті негізі адам өзі жасау керек. Яғни тапсырмалардан, яғни бағана үлкен тәжірибелі ғалым кісілердің берген тапсырмалары сол Құранды бағанағы үнтаспалармен тыңдауы. Наушникпен құлаққа салып, яғни Бақара сүресін күнделікте бір ретіне, екі рет тыңдауы, Құран оқуды білмейтіндер сол Құранды үйренуі арабшасымен. Яғни тәжвид ілімдерін үйреніп, сол Құранды өзі оқуы. Көптеген бағанағы Бақара сүресіні көбінесе айтылады. Яғни Бақара сүресінде бағана айтылған Фатихадан басталып, алғашқы 5 аяты, сосын Аятал Курси, соңғы 2 аяты мысалы. Ішінде бағанағы тағы сиқырға байланысты оқиғалар, сол Сүлеймен алейхиссаламға қатысты келген олар барлығы көз тию болсын, сиқыр болсын, жын тию болсын, оны бәрін қамтыған сүре да бұл. Үлкен ұзын сүрелерден, хадистерде келген сияқты, Пайғамбарымыз айтқан, кім Бақара сүресін, яғни Бақара сүресін оқыңдар деген, шынында бұл Бақара сиқыр, соны әртүрлі зияндарды жоқ қылады деген хадисі бар. Яғни сахих хадистер жеткен Пайғамбарымыздан. Осы нәрселерге амал жасау арқылы Алланың шипасына иншалла жолығады. Қорытындылап айтқан уақытта шариғаттың талабыменен жүретін болса, оған жын жолдамайды. Бірақ басында айттым ғой, келетін адамдардың 99%, 90% 99% намаз оқымайтын кісілер. Сондықтан шариғаттың намаз оқыған кісі намазын оқып жүр, дұғасын жасап жүр, зікірін айтып жүр. Шариғаттың талабымен жүретін болса, оған жын жолдамайды. Бәрекелді. Тамаша, тамаша. Негізгі сөздің түйіні сол ғой, түйіні сол болды. Бәрекелді. Тамаша. Енді мынандай сұрақ. Жаңа айттыңыз ғой сіз, енді адамдардың көбісі мысалы қараңызшы медицинаның шамасы келмегеннен кейін енді олар да мойындайды негізі кәдімгі шынымен ол бағанағы психбольницадан жіберуден басқа не жоқ, ал осындай жағдайда енді адам ол жақтан ем қонбай жатқаннан кейін, дәрі дәрмектен ем қоймай жатқан, диагнозын таба алмай жатқаннан кейін не істейді? Барады да имамдарға жүгіру керек деген ол білімділер жүгіреді ғой, жүгінеді барып имамға. Бірақ көп адамдар жаңағы тәуіп бақсы балгерлерге барып жүгініп жатады. Ойбай жаңағы 11 жасар бала шығыпты, бүйтіп жібереді деген, сөйтіп қамшымен бүйтіп жібереді деген, емдеп жібереді деген деп осы бір шу болды ғой мысалға да. Енді осыны нақтылап кетейікші аға. Жаңа бағана айттыңыз, кез келген адам емдей алмайды дедіңіз. Енді тәуіп бақсылар емдей ала ма? Ем жасай ала ма? Және оған қандай шарт керек ол адам емдеу үшін мысалы? Имам емдесе Құранмен емдейді. Себебі тек қана Құран оқиды.
Құранмен емдейді. Себебі Құранда айтты, Құран унзилу минал Құрани ма хуа шифа ва рахматул мин. Құранда біз адамдарға тура жолға салу үшін және шипасын жүрген. Ол Құранмен емдейді. Ал сол бал бақсы тауып балгерлер керек болса солар намаз оқымайды. Ол бір 10 сүрені 10 сүрені де білмейді. А олардың да кейде жасаған оларды кейде емдеп жатады. Олардың да кейде емі қолып жатады. Ал сонда ол қалай енді немен емдейтін болсаңыз, ол бақсы балгерлердің барлығы жынмен байланысты. Олардың былайша айтқанда әскері көп. Мына бір адам, бір адам бақсы белгі бас балгердің алдына ауырып барды. Жынмен оқта мынаның жыны, жындары мынаны қуып шығады. Сонымен емдейді. Бұл уақытынша дүние бірақ. Уақытша дүние. Бұл уақытынша дүние ол. Ал егер мынаны қуып, мына жыны күшті болып болса, оны қуып шығармайды. Және де 11 жасар бала дейді, тағы да басқасын басқалар шығып жатыр ғой. Олардың бары жын тисе, сол жынды ғана не қылады. Сол 11 жаста жақсы, 11 жаста бала болсын, бақсы болсын, қайсысы болса да біреудің жүрегі ауырып жатыр. Емдей ала ма? Бүйрегі отказ берген, істемей жатыр, емдей алады ма? Бауыры кеткен, іріген, рак болған емдей алады ма? Емдей алмайды. Тек қана жын тигенді ғана емдейді. Онда да барлығын емес. Егер оның жыны мынадан күшті болса ғана емдейді. Жыны мынаның жыны шығады. Басқасы емдей алмайды. Ол емнің өзі жаңағы Аллаға серік қосу арқылы жыннан көмек сұрап емдегеннен кейін екіншіден ол бақсы балгерлердің істеп жатқандары Аллаға серік қосу болып есептеледі. Шариғатта өте қатаң тыйым салынған. Олар екі фронтқа жұмыс істейді деген сөз. Ол бақсы балгерлерін екі фронтқа жұмыс істейді. Адамды біреудің үстіне сиқыр дұға жасап жынды қылады ғой. Сол бақсы балғалы сиқыр дұға жасап не қып береді? Оны басын айландырып, соны жындық береді. Ертесі күні басқа біреуге барса, оны емдеп беремін дейді. Ол ақшасын берсең, бәрін істей береді. Ол шариғатта қатаң тыйым салынған дүние оларды. Моласындай бақсы. Баруға да болмайды. Оған сенуге де болмайды. Жақсы нәрсе ақыры жақсылыққа апармайды ол нәрсе. Бәрекелді. Моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшым деп абай айтады ғой, жалғыздықты солай сипаттайды дегенде, яғни ілгеріде сол бақсыларды бөлек мұсылмандардың бөлесінен бөлек көмеді екен ғой, жаңа бұл шариғатта осындай шыққан адамдар деп сөйтіп бөлек көміп тастайды деген. Сондықтан да енді сөзімізді қой, аға өзіміз уақыт бітті, өз мәресіне жетті бағдарламамыз. Қорытындылай келгенде, негізі жын шайтан деген бұл оған иман келтіруіміз міндетті. Жын шайтандардың адамдарға жаңаға кіруі мүмкін. Оған ешкім диагноз қоя алмайды. Бағана оның себептерін айтып кеттік, емдеу жолдарын айттық. Енді оны қаяқтан емдейміз, ол ондай аурумен ауырып қалғандар қайға жүгінеміз десе, әр Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының осы орталық мешіттерінде, басқа да жерлерде осы арнайы, осы дем салумен айналысатын, осы мамандықты меңгерген, білімді, білгір ұстаздар, арнайы осыны оқыған қарилар бар, сол кісілерге жүгініп ем алыңыздар, бақсы балгер басқаларға бармаңыздар, өйткені олар пайғамбар сасам кім бақсыға баратын болса оған 40 күн намазы қабыл болмайды дейді. Алла шипа берсін, ауырмаңыздар. Ассалаумағалейкум.